Ауырған жерде ауру тұрмайды дейді. Бүгін біздің студиямызда Ибраимова Гүлбағила апамыз ішпара жасаудың ерекше әдісін көрсетеді. Ал апа, студияға хош келдіңіз. Хош көрдік жаным. Сіз келгенде біздің студиямыз бір ерекше нұрланады. Өйткені сіз қашанда бір ерекше, басқа бір көпшілік біле бермейтін тағам түрін сұнып жатасыз. Сол үшінде алғысымызды білдіреміз. Өзіңіздей жөн білетін үлкен алдымызда апаларымыздың барына шүкіршілік етеміз. Және үйренетініміз көп. Мынандай мінеке тамаша тұшпараны тек қана сіздің қолыңыздан. Мен ауыз тиіп көрдім. Сондықтан біздің оқырмандарға, біздің көрермендерге осы тұшпараның дайындалу жолын, тәсілін жақсылап тұрып түсіндіріп берсеңіз. Бұл тұшпараның аты, білетінде шығарсыздар, енді қуырма тұшпара дейді. Бұны дайындау тәсілі өте оңай. Қамыр дейлейміз кәдімгідей, сүтке жылытып тұз саламыз. Кішкене ас содасын саламыз да, кәдімгі бауырсақтың қамыры бар ғой. Жұмыртқа саламыз ба? Жұмыртқа салынбайды. Ашытқы салмаймыз. Ашытқы салынбайды. Олай болса, он. Е, сүт, он, тұз, ас содасы. Сосын алып, қамырды жаямыз. Қамырды жаймастан бұрын дайындаймыз. Мысалы, мен жерде бүгін бұл тұшпараның, қорма тұшпараның үшін не салсаңызды бұл? Мысалы, мынау тұрған тұшпара, міне, асқабақтан жасалған. Мен өз түсінде тұр. Қара-қараға түрін, мұна сары болса, мұна қызықшы болып тұр. Қызарып тұр, әдемі болып тұр. Әдей өзім түсіне қойып қойдым, мен өз айттым. Әлемді тұшпары нейден қарағады қара? Еттен. Еттен, мен еттен жасалған жан. Кәдімгі ет турашын өткіземіз. Әйтпесе піскендетті де жақсы майдалап турап, пиязды майдалап қуырып жібереміз де араластырамыз. Мұна енді, мұна кәдімгі біздің картошкамыз. Балалар өте жақсы көреді. Өзі картошка сияқты, мені қанаңында түсі сарғыш. Өте әдемі, біреуі қызғылт, біреуі кәдімгі еттен жасалғаны қоңырғылау, мұнау әппақ болып, картоптан жасалғаны көрініп тұр. Сонымен нанды жайып аламыз. Нанды мені жайып, мен жаным мен жерге үйде мені жайып жатқан, кесіп дайындап алып келдім. Мені кесіп дайындап алып келдім. Енді соны қазір жасап, келіндеріме, қыздарыма, сіңлілеріме, құрбыларыма көрсетейін. Қыздар, қалам қағаздарыңызды алып түртіп, үйреніп отырыңыздар. Ал, апа, бастаймыз. Ал, енді бастаймыз. Мені асқабақтан шетінен бастайық. Мынау асқабаққа бір май қосып, тұз қосып, ішіне қосқан жоқсыз, таза өзі. Оны асқабақты орын, мен мантаварға пісірдім. Мантаварды қойып, мынан кесіп-кесіп жұқалап қалып. Асқабақтың өзін пісіріп аласыз. Иә, мантаварға. Мантаварға 15-ақ піскенет. Шикі ет емес, құрметті көрермен. Себі шикі ет ол біз... Асқабақ та, картоп та, ет те піскен болу керек. Бұны жақсы мен еземіз. Езілген. Енді мұна дайын үйде кесіліп алып келген қамыр. Бүйтіп түйеміз. Жақсылап, жапсырамасаң, мұна майға түскенде ажыратта сыртына шығып кетеді асқабақтың бәрі. Қатты жапсырам, сөйтіп бәрі тек жабысты. Қатты күшпен жапсырам. Сөйтемізді мен кәдімгі үйде пельмен түйеміз ғой ет салып. Сол жағын ерді қатты қысып қоямыз. Қандай әдемі болып шықты. Мұнандай формада шықты. Енді мұны ерге тақтайсын қоя береміз. Аха, керемет. Міне тағы да асқабақтан. Содан кейін бәрін түйіп алғаннан кейін, кәдімгідей бауырсақ қорғандай майды көп табаға құйып аламыз ба? Майды шамалап құясың, көп қатты көптің. Бауырсақ пісіргендегі дейді? Бауырсақтан сәл азырақ құясың дәрі. Оны сосын майды жақсылап тұрып, майды кәдімге қыздырып, сол қызған майға салады. Пияз ақыр білеміз ғой. Иә. Бірденен нан салсаңыз, күйіп кетіңіз. Сосын пияз салып тексергенде, пияз күйсе, біз майымыз дайын деген сөз. Бірден бұны салсаң, майын қысып тұрса, қап қарау күйіп кетеді. Қандай әдемі. Енді қарақат, екеуін асқабақ жасадым ба? Енді екеуін еттен жасайын. Сөйтейік. Енді бұның бәріне тұруға енді қанша уақыт кетеді. Сен маған көмекті жейін деп тұрған жоқсың әсті. Менің енді қолыма кетінім болмағаннан кейін. Әзіл деп тұрмын қарақат. Сізден артық жасайылмағаннан кейін үндемей жай ғана қарап тұрғаным ғой. Жарайды. Сіздей адам жасап көрсетіп атқанда қайтейін жағаласып. Тек қана қарап, сүйсініп, үйреніп тұрамыз. Үйде қыздар жұмыс үйренеміз. Сосын болмасаң да ұқсап бақ деп өзіміз ешкім жоқта үйде қайталайтынымыз бар. Қарақат үйде апамыздан үйренетініміз көп негізі. Қыздар, кел түйсіңдер дейміз ғой, келіндер, кел түйсіңдер. Сонымен басым, сен жұмсағым келіп тұр ғой. Мен жапсырдық жандарым былай міне. Тездетейік. Иә, балалармен бірге отырып жасау деген
Әсіресе қыз бала тәрбиелеп отырған отбасында үлкендердің осы қыздар, қыз баланы жарайды өзім жасай салайын демей, міндетті түрде осы тірліктің барлығына араластыруы ол үлкен тәрбие. Сондықтан да еш уақытта өзінің уақыты келгенде үйренеді ғой деп олай қарамаған жөн деп ойлаймын. Енді Бағила апа, сіз біздің бағдарламада бірінші рет емессіз. Сіз біздің өте бір сағынып күтетін қадірлі қонағымызсыз. Әр келген сайын бір керемет нәрсеге үйретіп кетесіз. Сондықтан да және де сіздің бір ерекшелігіңіз ол бір тамаша мынау поэзия дейміз ғой. Өлең оқитын бір керемет өнеріңіз бар. Сол бүгін енді бағдарлама мынау мерекенің қарсаңында тұрмыз. Бір дайындап алып келген оқ бір поэзиядан бір оқисыз ба? Өлең оқисыз ба әлде? Жарайды енді. Жарайды оқи. Мен қазір түшпаран жасап тұрып оқи беріңіз. Жасап тұрып оқимын. Әрине. Жасап тұрып оқысам онда қазақтың лақыны Абай атамызға өзінің өлең жыр шумақтарын арнаған жыралы Жамбылдың мына бір өлеңі ерекше. Сәлем айт барсаң Абайға, кеңесі кеткен талайға, ауырды женген қара жер, сабырлы болсын қалайда. Бір жұтқан суда дүниесін, ашысын татып күймесін, жапанға біткен бәтерек, жалғыз бүн деп жүрмесін. Кемелге келген асылай, тасқынды тәңір басуай, нар көтерген ауырға, арқасын тоссын жасымай. Нар көтерген ауырға, арқасын тоссын жасымай. Ой, бәрі. Аша. Жалпы, поэзия оқу, ол жастайыңыздан бір қызыққан сіздің бір неңіз-ау деймін? Е, бала өнінен. Бала өнінен шындан мен қызық болды. 7-8 жасымызды ма, сиыр қайтаруға, сиыр дайдап келіп барамыз ғой. Иә. Сонда әкем маған гүлдер айымды үйресіп қойған. Сол өлеңді ана біздің киномеханик ағамыз болады да, бір күні мені шақырады, бір күні ана қыз шақырады. Иә. Кел, кел деп шақырып алады, біз өлең айтқызады, тақпақ айтқызады. Сосын мен жаңа гүлдер әнін айтып жатсам, әкем малды байлап жатыр. Кәдімгі қалғаны гүлдер айым ба? Аха, гүлдер айым. Кәдімгі айтып жүріңізші бір шумағы. Ахау гүлдер айым, күн мен айым, ұшарға қанатым жоқ не қалайым. Ақ көңіл ағызайық айдың майын, жастәурен шалқып жатқан айдындайым. Астынан алты қырдың шыққан даусым, жетпесе құлағына қалқатайдың. Қосылайық. Ахау гүлдер айым, күн мен айым, ұшарға қанатым жоқ, не қылайым. Мен жақсам, мен бала балсам. Біраз ұлттық бұл әнді айтпағалы. Мен жақсам, қарақат. Үйде әкем мал байлап жатып, мен өші бір жақта, ана клуб кешеді ол кезде. Клуб бір жақта. О, жаныма, мен мұна сайрабатқы менің қызым ғой де мал байлап атыр дейді. Әкемді көрдің ба сол? Керемет, керемет. Оқыған кезде сондай адам жүрегіне жеткізіп оқисыз. Мінекей, сіздің ерекшелігіңіз де осында. Тамақтың түр-түрін жасап тұрып, поэзияңызды оқып жатсыз міне. Иә. Енді майымыз міне қызып тұр дейміз. Май қызғасын жаңа оның білген жаңа пиязбен біліп аламыз да. Енді міне түйген немді мынау нан шәуле дейді, нан сүзгі дейді. Соған мен қарақат бір дене мынаған бүйтіп салып аламын да. Қолдан салсаң бетіңе шашырайды, қолыңа шашырайды, ыңғайсыз. Бүйтіп салып жіберемін. Мынамен. Мен ойладым, салып жатсам. Мынаумен бүйтіп малып ұстап тұратын шығар деп ойладым. Қолмен салып жатсам енді айтпа май шашыра. Сол мынаны бүйтіп араластырып, араластырып, араластырып. Міне көрдіңіздер ма, білмейтініміз көп екен. Араластырып алып жатырмыз. Сонда жарайды мынандай енді піскен. Қандай түрлері? Біз ала қояйық, иә. Мынандай мен мына енді негізінен қатты қызартып күйдірмей мынандай қана. Алдық та міне ыдысқа саламыз. Тамаша. Олай болса, құрметті көрермендер, мен қазір осы студияда жүрген, ойнап жүрген құлыншақтарға ауыз тидіргім келіп тұр. Етпен және картоппен. Иә, ас болсын. Ал балалар келе қойыңдар, мынан қараңдар. Қандай керемет дәмді түшпара апа дайындап алып келген екен. Сендер ауыз тиіп, қандай екен дәм айтыңдаршы. Міне мынау етпен, мынау картоппен, мынау асқабақпен, мына қара асқабақпен. Мынау асқабақпен. Иә, кімге қандай ұнайды? Мына асқабақ, етпен, картоппен. Үшеу. Қайсын жейсің? Керемет па? Тағы да ма? Ой, дейді. Бәрі келді. Міне апасы сіздің дәміңіздің бағасын балалар.
деп тұрып беріп жатырмыз. Сол сияқты көрермендерімізге де ұсынайыншы мен. Келіңіздер. Ас болсын, жаным, алыңыздар. Мынау картоптан, әрқайсысынан бір-бірден алам. Ауыз тиіңіздер. Алам. Ол жарық. Ол жағым сол. Келіңіздер. Ауыз тиіңіздер. Ет картоп. Ал, апа. Тамаша. Дәміңіздің енді керемет, балалар дегенен түк қалдырмай жеп қойды. Ас болсын, жаным. Өтте дәмді, ауыз тидік, алғысымызды білдіреміз. Енді сұхбатымызды сіздің тағы да бір әдемі өлеңіңізбен түйіндесек деп тұрмын. Қандай өлең оқисыз? Жарай, жаным, рахмет. Биыл астанамызға 20 жыл. Осыған орай, белгілі қоғам қайраткері, бүлдіршіндеріміздің рухани анасы, ақын Қымбат Әбілдағызының астанамызға арнаған өлеңін еліме тартып өткім келеді. Ой, бәрекелді, ал. Ұшқан құс қанаты талатын, есілі есіле ағатын, сағымдай сары бел сарарқа көп күткен бақытты сағатын. Арудай ұйқыдан оянған, көктемдей туасап боянған, астана жасампаз жас қала, алысқа самғаған ой арман. Астана еркін ел жүреді, жүректе лүпілдер үдеді, ел басы бастаған ерлермен ел ордам ерекше түледі. Ақыл ой жемісі астана, батыл ой жеңісі астана. Астана болашақ қаласы, жиналған елімнің дарасы, шалқыған шабытым ол менің, жасотан көзінің қарасы. Не деген махаббат сұрапыл, жәннатқа айналған жырақыр, астана қазақты әлемге танытпай қоймайды, тұра тұр. Ой, бәрекелді. Лайым солай болсын. Әлем таныған астанамыз күлдеп, жайнап, жарқырай берсін. Алғысымызды білдіреміз, апа, алғысымызды білдіреміз. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Отбасыңызға, балашағаңызға құт берекесін әкелсін. Гүлбағи, лапамыздың құрметіне, мына қошеметі сіздің құрметіңізге болсын. Көп-көп рахмет.